Noswitha, good evening. Thank you for joining our Match Day -1 press conference. We'll start off with the English language questions first and then move on to the Welsh language. If anyone has any questions, please put your hands up and we'll keep an eye out for you. But we'll start off with BBC Wales and Dav Pritchard in the back, please. Барлықтарыңызға қайырлы кеш. Бүгінгі матч алдындағы баспасөз маслихатына келгендеріңіз үшін алғысымды білдіремін. Біріншіден біз ағылшын тіліндегі сұрақтардан бастайтын боламыз, содан кейін Welsh тілінде сұрақтар қойылады. Біз BBC және басқа да біздің ұлттық журналистерден бастайтын боламыз сұрақтарымызды. Рахмет. Hi, Dav. Sorry about that. Yeah, first of all, a lot was made about the logistics and the long distance. How have you and the players all found the journey in your first few hours in Kazakhstan? We flew in yesterday, very seamless. We're lucky we get to fly straight from Cardiff to Astana, so it was very easy from our standpoint. We had a night where we were resting, and the same today. Went for a little walk around Astana, and we had a good training session. Сұрақ ең біріншіден Астанаға, Қазақстанға жетуіңіз қалай болды, жол қалай болды, және ойыншылардың көңіл күйі қандай? Сонымен қатар Қазақстандағы бірінші сағаттардан қандай әсер алдыңыздар? Жауап, біз шынымен де кеше ұшып келдік, Кардифтен Астанаға тікелей рейс болды. Рейс өте жақсы өтті. Біз түнде келіп, ұйықтап алдық. Бүгін таңертеңнен тұрып Астанада біраз серуендедік. Сонымен қатар өте жақсы жаттығу болды бүгін. A few injuries since we last spoke to you and Craig. Joe Roden, your big mate, one of them. How much of a loss is he, and what about the players who've come in place? Of course, Joe is a big loss for us. He's definitely one of the key figures in our team now, and he has been for the last few years. But we're confident as a team that whoever comes in has that quality. There's boys who've had to be waiting patiently for their chance and really have deserved it and shown when they've had those opportunities why they deserve to be playing. So we're lucky in that sense that we have some strength in depth. Сұрақ, біз өзіңізбен және Крейг бапкермен сөйлескеннен бері бірнеше ойыншылар жарақат алған болатын. Қазіргі ойыншылардың жағдайы қалай, сол жарақат алып қалған ойыншылардың орнына келетін, ауыстыратын ойыншылар туралы не айта аласыз? Шынымен де жауап. Шынымен де Джоның жарақат алғаны біз үшін үлкен қатты сезетін боламыз. Оның жоқтығын бірақ дегенмен де бізде тобымызда жақсы ойнайтын, жоғары дәрежеде ойнайтын ойыншылар бар. Сондықтан да біз оларға сенімдіміз және олар өз кезегінде осы мүмкіндікті өте көптен бері күткен болатын. Сондықтан осы ойында ойнауға олар толықтай лайықты. When you think back to the opening game against Kazakhstan, Ben, they proved how difficult they can be. The rankings obviously suggest that Wales should be strong favourites, but Craig Bellamy has warned us, that they'll be stubborn. There may be a deep block. How do you as players approach it? What's the kind of key messages you're trying to get across to your teammates? Key messages are that whoever we're playing against, we have to come into the game looking to be at our best if we want to win it. Kazakhstan showed at home, when we were in Cardiff, that they were a difficult team to break down, and we had to be very patient, and we expect a tough opposition again tomorrow night. Ертең болатын Қазақстанмен ойын туралы не ойлайсыздар? Бұның алдында бапкеріңіз Крейг Баламел айтып кеткен болатын. Қазақстанның ойыншылары туралы, олардың ойынды оңайшылықпен бере қоймайтындығы туралы және ойын кезінде әртүрлі блоктарды қойып, доп
доппен ойнау техникасының өте жақсы екендігін айтып кеткен болатын. Сондықтан сіздердің басты мақсатыңыз қандай? Жауап, кіммен ойнасақ та, қандай топқа қарсы ойнасақ та, біз барымызды салуға тырысамыз. Өйткені біздің мақсатымыз жеңу үшін біз барынша ойнауымыз керек. Қазақстан шынымен де өз алаңында да, Қазақстанда және Кардифте де өте жақсы ойын көрсетті. Оларды оңайшылықпен жеңе алмайтындығымызды көрдік. Сондықтан да бар күшімізді салатын боламыз. Just finally, Ben, I know Craig keeps coming back to the phrase of no excuses, but just on the pitch, you know, I know a lot of you aren't used to playing on that kind of pitch regularly. I just wondered how you'd found it in the training session, and when you think back to Andorra all those years ago, did you get any flashbacks from there when you were playing on it earlier? I know that Andorra one's been thrown around, but it's not the same. This one's it played quite well. We trained on it. It felt good. So just to back the manager's message, there's no excuses for us, and looking forward to it now. Бапкеріңіз қандай ойында да ешқандай сылтау болмау керек деген сөзді көп айтады. Осыған байланысты футбол алаңы туралы, Қазақстандағы футбол алаңы туралы не айта аласыздар? Бірнеше жыл бұрын Андоррада ойнаған болатынсыңдар. Соған ұқсас па, ұқсас емес па? Ұқсастықтары бар ма? Жоқ, Қазақстандағы футбол алаңы Андорраныкіне ұқсамайды. Бүгін біз жаттығу жасадық, жаттығу өте жақсы өтті, сондықтан да сапасы жақсы. Do you have to have any questions from local media? Енді жергілікті баспасөзден сұрақтар болады ма? Ben, hi, welcome to Kazakhstan. My question is, you are not playing in the Tottenham. Tomorrow it will be your first game in the start. How are you feeling? What about your physical feeling? And are you already playing the full game? Thank you. Yeah, I'm completely ready. Of course, at Tottenham, it's very competitive. It's understandable some players aren't going to play, but yeah, I'm fully ready for the game. Қазақстанға қош келдіңіз, Бен, сіз Тоттенхэмде ойнамайсыз. Ертеңгі күні сіз бірінші рет осындай ойынға шығатын боласыз. Көңіл күйіңіз қалай сезініп тұрсыз өзіңізді, соның ішінде физикалық жағынан да? Жауап, мен толықтай дайынмын. Әрине де осындай ойындар өте жоғары бәсекелестікте өтеді, бірақ дегенмен де мен жақсы ойын көрсетуге толықтай дайынмын. Hi Ben, question regarding the performance of the UK teams that come here. A lot of UK teams, they struggle to play in Astana, they struggle to get a good result. Do you think that puts a little bit of pressure on your team, or is it a quite good opportunity to prove that wrong? Thank you. We're definitely aware of how difficult a place it is to come, and we've seen some of the results over the last few years. And on one hand, yes, you can think about it as pressure, but for us, it probably means that we are fully focused and we know the difficulty of this challenge, that there's no sloppiness. Everyone's fully prepared for how difficult the game is going to be. Қош келдіңіз. Менің сұрағым, Ұлыбритания топтарының Қазақстанда, Астанада қандай көрсеткішпен ойын ойнайтындығы туралы біз бәріміз білеміз. Бізге келгенде, Астанаға, Қазақстанға келгенде қандай нәтижелер көрсеткендерін, сіздің ойыңызша бұл қандай да бір қысым көрсетеді ма сізге, немесе сіз оның жақсы ойын көрсетіп өз жолыңызбен дәлелдегіңіз келеді ме? Жауап, әрине біз білеміз, Ұлыбритания топтарының соңғы 2 жылда қандай нәтижелер көрсетіп жүргендігін. Біз үшін бұл қысым емес, біз барлығымыз білеміз, қандай қиындықтар бар, қандай сын-қатерлер бар, бірақ оның бәрін еңсеріп, жақсы ойын көрсетуге біз дайынбыз. Бұрын оның алдында айтқандай, біздің бапкеріміздің айтатынындай ешқандай сылтау жоқ. Any more local questions? Okay, diolch yn fawr. We'll go to the Welsh questions now and I'll translate those direct if that's okay. Okay, Dav, ti'n mynd? Diolch. Helo eto, Ben. Lot i wneud am y daith ar amser ac ati, ond
i chi fel garfan, swnio fel gathoch chi siwrne eitha esmwyth, felly pawb yn barod ar gyfer y gêm? Daeth yn eitha hawdd i ni, ni wedi dod yn syth o Gaerdydd i fan hyn, felly tua 8 awr, ond popeth yn eitha hawdd. Ni wedi dod ddo, cael siawns i ymlacio nos o ddo, wedyn ymarfer heddi yn barod am y gêm fori. So the question was, how was the journey? Was it a smooth travel out here? And Ben's reply was, it was an easy travel. It took around 8 hours from Cardiff. We arrived last night, had the chance to relax, and we've been training today. Сұрақ, Астанаға қалай жеттіңіздер? Барлығы дұрыс өтті ме? Рейс жақсы болды ма? Жауап, рейс өте жақсы болды. Мен бұның алдында айтып кеткенімдей, Кардифтан Астанаға тікелей рейспен келдік, түнде келдік, демалуға уақытымыз болды, бүгін жаттығу жасадық. Sorry, ailadrodd Ben, na cadw e'n gryno. Ond ti'n edrych at y gêm, nes di ware yn y gêm agoriadol o'r ymgyrch. Oedd e'n anodd ar y degau, ond oedd e'n erbyn y disgwyl i rhai bobl falle, ond mae Craig Bellamy wedi sôn am pa mor anodd all y gêm yma fod. Pa fath o her i ti'n disgwyl gan Kazakhstan? Yn credu bod gyd o'r gemau i ffwrdd yn y cystadleuaeth yn mynd i bod yn anodd, ac mae rhaid ni bod yn barod am beth maen nhw'n mynd i danfon ato ni. Oedd y gêm yn Caerdydd, o'n ni wedi delio efo lot o pethau wrth Kazakhstan daflu ato ni, ond i fod yn onest, oedd e'n tîm anodd i sgorio yn erbyn, oedd e'n rhaid i ni bod yn amneddgar i gael ein golau yn y gêm na. Felly, falle bydd e'n gêm eitha debyg y fori, ond ni wedi bod yn gweithio yn galed, ni wedi bod yn edrych at beth ni'n gallu gwneud yn well ers tro diwetha, ac fel ni wedi dweud, mae pob yn edrych mlaen nawr at gêm anodd, ond gêm ni eisiau ennill. So the question was, we played against Kazakhstan in the opening match. It was a tough match, and which Craig Bellamy also acknowledged. Do you think, Ben, it'll be a tough match? And Ben's response was, every away game is a tough game. We had to deal with a lot in that match. Kazakhstan were very tough to break down, and we expect a similar match tomorrow night. We've been working hard on that, and we're looking forward to it. Ашылу матчында сіз Қазақстанмен ойнаған болатыңыздар, ойнадыңыздар. Бапкеріңіз Крейг Беллами айтқандай, бұл оңай ойын болған жоқ. Ертеңгі ойыннан не күтесіздер? Жауабы, Қазақстан тобы құрамасы өте жақсы топ. Олармен ойнау шынымен де бізге оңайға түскен жоқ. Ұту үшін көптеген күш салуға тура келді, және ертеңде ойынның оңай болады деп ойламаймыз. Falle na'n treol cyfuno cwpl o gwestiynau gyda'i gilydd, Ben. Un elfen arall mae Craig di sôn am dim esgusodion yw'r cae. Yn gyntaf, siwrt ych chi'n ymdopi gyda'r cae artificial, a ergyd i fod heb ambell i chwaraewr fel Joe Rodon a Danny Ward, siwrt ti'n credu bych chi'n ymdopi hebddyn nhw? Yn gyntaf, ni wedi just dod o marfer y ca, ac mae'r ca'n eitha dda, hyd yn oed bod e'n cae artificial. Ac o'r un peth nath Craig Bellamy dweud, dim esgusodion y fori. Ni wedi colli cwbl o'r boys o'r garfan, ond mae'n rhoi siawns i boys sydd wedi bod yn amneddgar i gael y siawns i dangos beth maen nhw'n gallu gwneud dros y crys. So Craig Bellamy has mentioned previously no excuses. We were asked how did you find the pitch and training today, and also the impact of players missing out through injury. Ben's response was, we've just trained on the pitch and it was very good, especially for an artificial pitch. As Craig said, we have no excuses. Having the injured players unavailable does give an extra opportunity for other players to step up and perform over the next 2 matches, including tomorrow. Сұрақ, Қазақстандағы
футбол алаңының сапасы қандай? Крейг Беллами айтып кеткендей, ойында ешқандай сылтау болмау керек. Осыған қарай сіз Қазақстандағы футбол алаңын қалай таптыңыз? Ыңғайлы ма, ыңғайсыз ба? Жауап: я, шынымен де бізде ешқандай сылтау болмау керек. Бүгін біз алаңда, футбол алаңында жаттықтық. Оның жасанды болғанына қарамастан сапасы өте жақсы, бізге ұнады. Және сұрақтың екінші бөлігі: жарақат алған ойыншылардың жоқтығы ойында сезіледі ме, сезілмейді ме? Жауап: я, шынымен де олардың жарақат алғаны біз үшін күтпеген жағдай. Дегенмен де бұл басқа ойыншыларға өзін көрсетуге мүмкіндік береді. Сондықтан келесі екі матчта, ертеңгі матчта және одан кейінгі матчта сол ойыншыларда өзін көрсету мүмкіндігі болады. We've got the national head coach, Craig Bellamy. We'll take a few questions, but we'll start with David Pritchard from the BBC at the back first. 3 or 4 questions, Dav, if that's okay. Diolch yn fawr. Thank you. Craig, we've just had Ben Davies in, and his messaging was very much like yours before coming out here. You know, no excuses in terms of the logistics, the pitch, and so on. I know you were asked about it a lot at the squad announcement. Just wondered how you felt preparations have gone, and it seems like it's all gone smoothly. So you pretty happy with the place the squad are in at the moment? It's been it's been good. It's been good. The travel was good. The FAW done well. Really made it real comfortable for us. Time difference, we adjust. So we've been working for this for a number of months. We knew this game was coming. So yeah, you just have to adapt, but nothing unusual. So yeah, and just looking forward for tomorrow. Сұрақ: Крейг Беллами, Уэльс ұлттық командасының бапкері. Бұның алдында сіздің ойыншыңыз Бенмен сөйлестік. Оның айтуынша, сіз оларға әрқашанда ешқандай сылтау болмау керек, қандай ұзақ жол жүрсеңдер де, қандай футбол алаңы болса да сылтауратпай жақсы ойын көрсету деген нұсқау беретіндігіңізді айтқан болатын бізге. Сіздің өз құрамаңызға көңіліңіз толады ма, толмайды ма? Қазақстанға сапарыңыз қалай өтті? Біздің білуімізше сапар жақсы өткен сияқты. Жалпы құраманың жағдайы қалай? Жауап: я, шынымен де сапарымыз өте жақсы өтті. Біздің әуе компания сапардың барынша ыңғайлы болуын қамтамасыз етті. Сондықтан да біз өте жақсы ұшып келдік. Уақыттың айырмашылығына келетін болсақ, біз бұл уақыт айырмашылығына үйрендік. Сұрақтың екінші бөлігі: дайындық қалай деген болды. Дайындық жақсы, бірнеше ай бойы дайындалып келе жатырмыз. Бұл матчтың болатынын біз алдын ала білгенбіз. Сондықтан да барлығына дайынбыз. Шамадан тыс шығып бара жатқан ештеңе жоқ. Since we last spoke, Craig, 4 withdrawals through injuries. So you are without quite a few players. I think Joe Rodon was the new one for us. How severe is that injury? Will you be without him for the Canada game as well? And just how disruptive is it for this game? Because obviously with this being the competitive game, just wanted to get your take on that. No, it's it was probably Saturday was more than I've had, but I've usually been prepared for 1 or 2 maybe knocks. It's happened since I was manager, and I don't see it probably been any different for any other manager. I'm sure Kazakhstan would have had the same. Our fixture lists, how they lead, you don't really know your squad until Saturday evening. Honestly, it was in a Nations League. I was using a lot of players. Now, why was I using a lot of players? Because it's going to take a lot of players. Now, we're ready for these type of scenarios. If we don't prepare for them, then when you do have this scenario, for instance, then you can get hurt. But you know, why do the top nations always consistently qualify? Now, of course, they have quality, but it's the squad.
they have 3-4 teams. Now, you don't really talk about their injuries as much unless it's one star player, but usually they're able to field and have experience and quality for quality. Now, for us, it was about exposing the squad. 7 changes in every Nations League game. Now, you ask a question, I don't, because my part was to prepare for this type of scenario. And we're ready. It's this is why you do that, because you prepare yourself for this moment. And that's the case. And we're good. We're in a good place. I never talk about injuries because the simple fact of it's the reality of the game we're in. And it's not going to be an effect for tomorrow either. We'll be strong. We're strong. So yeah, that leaves you more excited. Сұрақ, осы ойынның қарсаңында бірнеше ойыншы ұлттық құрамаға кіре алмады, бірнеше ойыншы жарақат алды. Соның ішінде ең қатты сезінетіні ол Джон Руденнің алған жарақаты. Оның жарақаты қаншалықты жаман және сол жарақаты ертеңгі ойынға қатысуға шынымен де сондай қатты әсерін тигізеді ме, жоқ па? Бұл жағдай өте бәріміздің көңілімізді қалдырды, бірақ дегенмен де әр матчтың алдында 1-2 ойыншының құрамнан шығып қалатынына біз дайынбыз, өйткені бұл қалыпты жағдай, және Қазақстанға келгенде де біздің құрамамызға бірнеше ойыншы белгілі бір себептермен кіре алмай қалды. Біз ұлттық лигада ойнағанда, ойындар өткізгенде әрине қандай да бір жарақаттар болады, ойыншылар шығып қалады. Біз бұндай сценарийге әрқашанда дайын болуымыз керек, және біз бұған дайын болдық. Өйткені бұндай жағдайды болжай алмайтын болсақ, онда жағдайымыз қиын болар еді. Шынымен де бұл біздің ұлттық құрама, бұл дегеніміз біз ұлттық құрамаға ойыншыларды бірнеше 3-4 топтардан аламыз. Сондықтан да бұл бұрын айтып кеткенімдей қалыпты жағдай. Іріктеме ойындарынан өтіп жатырмыз, іріктеме кезеңнен өтіп жатырмыз. Біздің ойыншылардың алған жарақаттарына және кейбіреулерінің құрамаға кірмей қалғанына қарамастан, бұл біздің ертеңгі ойынға ешқандай ықпалын әсерін тигізбейді. Біз өте жақсы жағдайдамыз, біздің жағдайымыз өте жақсы, құрамамыз жоғары дәрежелі ойыншыларға толы, сондықтан да ертеңгі ойынға біз дайынбыз. Okay. Craig, I know obviously the result is that the most important thing tomorrow, winning is the aim, that goes without saying, but you tend to have quite specific things you want to see from your team as well, and the need to win is always there, but realistically a lot of people think you probably need to win all 4 remaining games to have a chance of qualifying automatically. I was just wondering what specifically, in terms of your messages and your players' habits and so on, you'd like to see in the game. It doesn't change. It doesn't change. Reactions, recovery runs, first to the ball. They have to live within us, and they have done. We cannot lose that. Ball goes over the top, we all work back. No one stays up there. So these bits is essential. It's non-negotiable to what we do. Triggers are pressing, change of speed. So these bits, it's as much as we talk about playing, that has to be us. Yeah, and we have to be that tomorrow. So that's always the benchmark for us. That's all we talk. We talk about it a lot. And that to stay within the team, and that's what's nice about, if we have 1 or 2 different players, that's it. Stay in a team, you have to be able to do that. And I thought I sort of tried to be clear in the profile of players. I always look for, if you cannot do that, you can't be part of us.
So the group of players we have, a lot of them have been with me, but even the one or two ones who have come through and train with us on a regular basis all have those habits. And that's whether in Kazakhstan away, whether it's Belgium away, North Macedonia, that's got to live with us. Ертеңгі ойынның ең негізгі мақсаты әрине де жеңіске жету, бірақ біздің білуімізше сіз өз тобыңызға ерекше бір мақсаттар қоясыз да тобыңыздың алдында, олардан сіз не күтесіз? Оларға қандай берер нұсқаулығыңыз бар? Әрине де ештеңе өзгерген жоқ. Біздің басты мақсатымыз жеңу және топ ішінде өте жақсы ойын көрсету. Сұрақтың екінші бөлігі біздің халық Welsh ұлттық құрамасынан қалған 4 ойында да жеңіп шығуды күтіп отыр, өйткені біз топтан шығуымыз керек. Ол туралы не айтасыз? Біздің басты мақсатымыз ол қалған 4 ойыннан жеңіп шығу. Ол үшін топ ішінде ойыншылардың арасында біріккен жақсы ойын көрсете білу, керекті ұпайлардың санын жинау. Бұл біздің мақсатымыз. Ешқандай да сылтау болмау керек. Және мен ойыншыларды таңдағанда ең басты назар аударатын аспектім ол ойыншылардың топ ішінде қалай ойнай алады. Егер ол біздің тобымыздың бір бөлігі болғысы келмесе, онда ол бізбен бірге ойнай алмайды. Кімге қарсы ойнасақ та, Қазақстанға қарсы ойнасақ та, Бельгияға қарсы ойнасақ та, ең бастысы осы жақсы, әдемі топтық ойын көрсете білу. Бельгиямен болған матчтан кейін сіз сұхбатыңызда жоғарғы темппен, жоғарғы прессингпен ойнаған әрине жақсы, шабуылда көп мүмкіндіктеріміз болады дедіңіз, бірақ керісінше қорғаныста әсіресе флангпен қарсылас шабуылдағанда үлкен проблемаларымыз бар деп айттыңыз. Сол проблеманы сіз шеше алдыңыз ба? Оның үстіне қазір Қазақстанда жас жұлдыз ойыншылар шығып жатыр, оны зерттедіңіз, оны Сатпаев, Замародов сияқты ойыншылар, жылдам ойыншылар бар. Сіз осы мәселені шеше алдыңыз ба? Екінші сұрағым, айта берейін ба? Екінші сұрағым, сіз Астанадағы жасанды алаң туралы көп көңіліңіз толмайтын туралы көп сұхбат бердіңіз. Осыған қатысты сіз өздеріңізде, елдеріңізде жасанды алаңда дайындық жаттығу жұмыстарын жүргіздіңіздер ма? First part, I don't think I mentioned about us defensively being wrong. It was the way we played, how we play. We just needed to tweak one or two things. Now Belgium's a different opposition to what Kazakhstan are. So completely different profile of players. Your young players I've seen quite a lot of. It bodes well for the future of Kazakhstan, but we're in the here and now. So tomorrow is, no matter what, it's a difficult game. We knew that. Like everyone in this group will know that coming to Kazakhstan is a difficult game. Artificial-wise, it's not something you train for because it's not an area our players are familiar to, because no one really else plays on it. But having a look at it now, and the quality of it is very, very good. It's a different service. It will not play a bearing on tomorrow. Maybe later, the couple of days after the game, because of the service is a little bit different. So your ankles, your knees, your joints will take a little bit longer recovery, but that's not Kazakhstan's problem or our problem at that time. So it's no bearing on what tomorrow's going to be.
and nor can you train for it. It's fine. Бірінші сұраққа келетін болсам, мен ондайды айтқаным есімде жоқ. Біздің қорғанысымызбен бәрі жақсы. Әрине де бір-екі жағын жақсарту керек, бірақ біз ол бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Енді жас ойыншыларға келетін болсақ, мен олар туралы оқыған болатынмын, білемін. Менің ойымша олар Қазақстан футболының болашағы. Дегенмен де ертеңгі ойынның оңай болмайтынына мен сенімдімін. Біз Қазақстанмен ойнап көргенбіз, және осы топта бар құрамалардың барлығы Қазақстанға келіп, Қазақстанмен ойнаудың оңай емес екендігін жақсы біледі. Енді жасанды алаңға келетін болсақ, жоқ, біз жасанды алаңда өз елімізде жаттыққан жоқпыз. Ондай талап ешкім қойғанда жоқ болатын. Шынымды айтсам, бұндай жасанды алаңға қандай да бір алаңда ойнауға қандай да бір дайындық жасау, ол менің ойымша мүмкін емес. Бүгін біз Астананың жасанды алаңында жаттығып көрдік, сапасы өте жақсы. Әрине де біздің табиғи алаңмен салыстырғанда ойын өзгеше болады, айырмашылықтары болады. Айырмашылықтары дегенде ойыннан кейін ойыншылардың тізесі, бұлшық еттері қайта қалпына келуі үшін біраз көбірек уақыт керек болады, бірақ ол Қазақстанның ойлайтын нәрсесі емес қазір. We'll take one last question. Thank you. Thank you. Hi, Mr. Bellamy. So first of all, my question is about, the UK teams that come here to Astana, they always struggle. Not always, but quite often they struggle, whether it's North Ireland, right, whether it's Scotland or English teams, but we never played against Wales yet here. Just a question regarding... How many English teams you struggled against? Manchester United, they lost here. Did they? Yeah, 2-1 in Astana, I think 2019, but doesn't matter, right? No, it's interesting because I know the Scottish team's record. Yeah, but also Manchester United here. So my question was just they've about... struggled against everyone at the moment. That's also Sorry, I'm a Liverpool fan. Yeah. That's true. Okay, just the question was, does it put a little bit more pressure on you guys, or is it like a chance to prove that wrong, especially maybe to Manchester United? Thank you. We have nothing to prove to Manchester United. I gotta be honest, like records before, and it doesn't. I never look at them. I don't think we should. They're there to be respected, but it's not a concern, or it's not an advantage or disadvantage. It's now. Everything's about now. Now, of course, yeah, you're right. I think TNS come here and won, no? TNS. Yeah, we had a Welsh Astana team that last came year. here and won. In Wales? Beat Yeah. TNS. What was the score here? It was just Just one game, was it? because it's One Conference game. League and the group stage. I got you. So it's a difference, yeah. Yeah. I think Northern Ireland national team came here, they lost. Scotland U21 as well, Celtic, so... Yeah. No, we're different to them, of course, and I don't mean that in a negative or positive. Look, this is a nice challenge. When the group was, when Kazakhstan were drawn in our group, it was a nice challenge. Playing them at home in Cardiff was a good challenge as well. How you set up, how you look to counter-attack. But also your work rate as well was... because you spent a long part of the game without the ball. And usually that could break teams a lot earlier than what it did. So I was, like we call it heart, I admired it. So that's allows me to treat it even more with respect again. Now, it's for us, do we have the quality on the day? That's the most important. We prepared well. Are we able to adapt? Because look, you're going to sit off, then we have to take the game to you. You're going to press early, then we adapt. So whatever the game is and whatever circumstances arise in the game, we adapt. We've had
loads of different games that allow us to move into different shapes, allow us to press completely different at certain times. That allows you to be excited with every game. I'm interested, I really am, to see what happens tomorrow. The travel, the pitch, it's so exciting. This is why we're here. We want to go to a major tournament. This is what it has to be. We want to play in America, Canada, Mexico. 5 hours there, 5 hours there, different climate, different training base. Like, this is an easy trip. And I mean that. It's supposed to be hard, of course. You know, these group games, they're always hard, but they have to be because we're in the Europe stage to qualify for what we see as like the major tournament. We've managed to earn the right 3 times now out of the last 5 tournaments. And we ain't going away. We want it to be this one. If it isn't, it's going to be the next one. So this is what we gear for and look forward to. But we love the hardness of it. Like this tomorrow, so good. It's so, so good. I expect a real hard game. But the prize at the end of it has to be that. It has to be that. Does that answer? Thank you. Thank you, my friend. Біз Ұлыбритания құрамаларының Қазақстанға келіп ойында қандай нәтиже көрсететіндігін өте жақсы білеміз. Көптеген жағдайдың көбісінде, мысалы, солтүстік Ирландия ұлттық құрамасы келген болатын, Шотландия құрамасы келген болатын. Арасында Крейг Беллами мырза Манчестер Юнайтед туралы да сұрап кетті. Манчестер Юнайтед 2019 жылы келіп, дұрыс түсінсем, ұтылып қалды, я дұрыс. Оның ұтылып қалғанына Bellamy мырза өте қатты таңғалды. Селтик соңғы келген, және сұрақ, осы жағдайдың барлығы сізге қандай да бір қысым көрсетеді ме? Жоқ, әлде бұл сізге осындай ойындардың тізбесін кешірім өтінем, үзуге мүмкіндік береді ме? Ұлыбритания командаларының, топтарының Қазақстанға келіп жақсы нәтиже көрсете алатындығын дәлелдеуге мүмкіндік береді ма деген сұрақ болды. Жауабы, біз ешкімге де ештеңе дәлелдеуге міндетті емеспіз. Әрбір құрамаға, әрбір топқа біз өз құрметімізді көрсетеміз, құрметтеуіміз керек олардың ойын, сондықтан олар туралы ештеңе мен айта алмаймын, және біздің басты назарымыз бүгінгі күнде болуы керек. Бүгінгі күн туралы ойлауымыз керек, және қателеспесем, TNS құрамасы да келген болатын, бірақ сұрақ бізде ұлттық құрамалар туралы, жай топтар туралы емес. Біз Қазақстанмен ойнап көрдік, Кардифке келген болатын, бұның алдында айтып кеткеніміздей, олардың ойыны өте жақсы деңгейде болды. Ойыншылардың тактикасы, допты алып жүру үлгісі барлығы өте жақсы деңгейде болып, мен шынымды айтсам, жақсы жағынан таңғалдым бұған. Сондықтан да ертеңгі ойынның оңай болмайтындығына сенімдімін. Дегенмен де қандай жағдай болмасын, қандай ауа райы болмасын, қандай ұзақ қашықтықты жүріп өтпесек те, біз әрбір жағдайға икемді бола аламыз. Егер біз жоғары деңгейдегі турнирлерге, ең басты турнирге қатысқымыз келсе, іріктеу кезеңінен өтуіміз керек. Іріктеу кезеңінен өту үшін осындай жолдың, осындай ойындардан да ұтуымыз керек. Бұл осы жолдың бір бөлігі, біз одан қашып кете алмаймыз. Тағы да
егер біз мысалы Америкада ойнағымыз келсе, Мексикада ойнағымыз келсе, ұзақ қашықтықты жүріп өтуге дайын болуымыз керек. 5 сағат Америкаға, 5 сағат Мексикаға, бұнымен салыстырғанда Қазақстанға келген сапарымыз өте оңай айтты деп айта аламын, және бұл шынымен де сондай болды. Жасанды футбол алаңы, біздің ойыншылардың алған жарақаттары, бұның барлығы өмірдің бір бөлігі. Біз оған дайын болуымыз керек, дайынбыз да. Сондықтан ертеңгі ойында біз жақсы дәрежеде, жақсы деңгейде ойын көрсетеміз деген сенімдемін. Әрине де әрбір ойынның, әрбір мемлекеттің өз ерекшеліктері болады, бірақ оның алдында айтып кеткенімдей, біз оның барлығына дайынбыз, икемді бола аламыз. Біздің басты мақсатымыз ең маңызды, ең негізгі турнирге өту. Үш рет біз бұндай әрекет жасаған болатынбыз, және осы топтан шығуымыз керек. Біздің топқа Қазақстан түскенде барлығымыз бұл ойындардың оңай болмайтындығына дайын болғанбыз. Сондықтан да келесі негізгі турнирге өтпесек, біздің мақсатымыз одан кейінгі негізгі турнирге өту. Бұл біздің алдымызға қойған ең басты мақсатымыз. Сондықтан да ертеңгі ойынды асыға күтеміз. Шынымен де өте қызық ойын болады деген сенімдемін. Okay, thank you. Diolch yn fawr. See you tomorrow. Thank you.